Болат Жәмішевтің төрағалығымен Самұрық Қазына қоғамдық кеңесінің отырысы өтті. Жиында ұлттық темір жол компаниясының 2021-2025 жылдарға арналған даму перспективалары мен былтырғы қорытындылары айтылды. Елдегі жүк айналымының жартысы темір жол көлігіне тиесілі. Тарифтік жүк айналымы 233 миллиард текше метрді құрады. Контейнерлік тасымалы артты. Соңғы жылдары отандық өндірушілерден 500-ге жуық локомотив, 3000-нан астам вагон мен платформа, 500 мың тоннаға жуық рельстер сатып алынды. Это национальная компания. Бұл еліміздегі алпауыт компанияның бірі екені сөзсіз. Қытажының жасап жатқан жұмысы маңызды, саланы қамтиды. Әрине, үлкен компанияда қиындықтар да сондай болуы мүмкін. Бүгінгі қоғамдық кеңесте барлығы тыңдалады. Қол жеткізген нәтижелерге қарамастан компанияда қомақты қарыз мәселесі өткір тұр. Биыл борыш сомасы 1,9 триллион болды. Қоғамдық кеңесте проблема ашық айтылды. Акционерлік қоғамның қаржылық жағдайы, сондай-ақ темір жол активтерін қалыпты ұстап тұру тарифтерге тікелей байланысты. Қолданыстағы тарифтік жүйе нарықтағы бәсекелестік талаптарына жауап бермейді, дейді компания өкілдері. Былтыр өндірістік персонал жалақысы 20%, биыл қаңтардан бастап 30%-ке артты. Жалақының өсуіне 2 жыл ішінде 130 миллиард теңгеден астам қаражат қажет болды. Ал биыл темір жолшылар жалақысы ел бойынша орташа деңгейден асты. Қоғамдық кеңесте компанияда атқарылған ішкі мәселелерде ашық талқыланды. Былтыр жедел желі арқылы 220-дан астам өтініш түскен, 8 қызметтік тексеріс жүргізілген. Гүлзен Ақпызы, Дес Қобыланбаев, Хабар 24.